Айтуларға қарағанда, не бір заманда бұрын Сунукун есімді ғаламат күштіге бір маймыл патша жасаған екен. Ол перілер ортасында сойқан шығарып, аспан тәңірінің қитығына тиіпті. Жүрақ жұтқан әзізін маймыл, сен тәңірдің бұйрығына қайшы келдің, бас ертіп тұрып жоқ. Кетті! Tez onu ұстаңдар! Қайтаға қара! Sadaqatımdır! Маймыл патша осылайша жасағының шақ-шәлекейін шығарыпты. Бірақ оның тәңір ордасын көз кілмеген қылығына Сакьямони ендігәрі шыдап тұра алмады. Осыдан кейін Сунукун 5 қабат таудың астына бастырылып тасталды. Арада 500 жыл өтті. Сен алаңсыз бол, әулие әсте өлмейді. Ол ұйықтап жатыр. Кеш батайын деді, көпшілік уақытты мықты игеріп жолға шығайық. Ие, білдім. Ие, арт жақтағылар тездетіңдер, абайлап жүріңдер. Қорқпа. Ей, мұқты тұр. Абайлаңдар. Албасты келді. Ой, Тез, қолдан түсейік. Бұл не? Бал екен ғой. Ой, пырай. Ай, байқұс балай. Қайдан келдің, а? Ой, обал болған екен ғой. Әулие жар болсын.
Oy, jaraydı, keremet. Jaraydı, жақсы, keremet. Oy bele, jaraydı. Oy, jaraydı, keremet. Жақсы. Jaraydı, keremet, жақсы. Oy, jaraydı. Ha, keremet oldu. Oy jarayda, Oy, jarayda. jaraysın. Oy, jaraydı. Avni yağsam ölmeydi. Hey, canlı var. Tak selekensin koy. Ay. Famin. Ha? Çakırtın yem ol. Hey. Endi karmananı közüme görsetmişim olma. Soğukun geldi. Şaşağı diye özüңді benim diye. Osman Tengri, kani, mаған qara. Uy. Ustaz, Ne var? Senin бұл қайткенің ha? мен қайыр садақа жинап жүрмін. Амитофу. Ne var? Ұстазың сенің бұлай босқа жүргеніңді көргісі келмейді. Ұстазың саған өмір бойы қарайла салмайды. Ustaz, сопы болған біздер әр күні құрсақ тойдыруды ғана ойласақ, онда біздің басқалардан не парқымыз бар? Әрине оқсамайды. Қайыр садақа жинау сопы болудың алғашқы бастамасы ғана. Мінәжат ету, ном оқу, тағылым алу. Тандайсымай ұстамды болғанда әрқандай уайымнан арылуға болады. Қарашы, ұстазыңның қазіргі жағдай қандай жақсы. Сыртта албасылар қаптап жүр дейді. Дұға оқу арқылы оларды қорқыта алмаймыз. Сен қайтайын деп едің. Мен бар ғой, жұдырықшылық үйреніп, албасыларды жайратамын. Жап аузыңды. Не бар? Сен жақсылап тыңдап ал. Біз сопылар адамдарды құтқару жұмысын кішкенесінен бастап қолға алуымыз керек. Бар зейін зердемізбен мінәжат етіп, ном оқып қайыр садақа жинау керек. Бір шоқ күл бар алапты бір кітап ой санан ашады. Білім үйрен өмір бойы ізден. Әйтпесе барлығы құр қиялға айналады. Тағдырың нені бұйырса соны көресің. Тәңірдің бұйрығынсыз іс бітіре алмайсың. Кешке дейін ұрыс қағысты қой. Білемін, ном оқып тағылым алуымыз керек. Қате, жалғасты қайыр садақа жинаймыз. Білдім, ұстаз. Albastı geldi. Dayndal. Atıldır. Omtılında. Lüvar! Lüvar! Can Lüvar! Bir, iki, dört. Жиыны 48. Манау өтілкен екен, қыстайсан. Kız bal alıp geldim. Kız bal alıp geldim. Mene. Hıy! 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 Lüvar, sen қайтпексің! Hı? Кішкентай бала! Ой! Ой! Hıy! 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 Ustaz tez қаша! Не болып кетті өзі? Ustaz tez бол! Lüvar! Lüvar! Біздің амалымызға қалдың! Тоқта! Ustaz, mına жаққа қарай!
Tez koş! Hı? Tez koş! Hı? Elgi balaşı. Münni? Bıyıklar sol. Hı? Luvar! Kaydasın! Luvar!
Qaydan kelген жабайы маймыл. Не қарап тұрсыңдар? Ұмтылыңдар! Sakyamoniç, meni 500 yıl tavga bastırıp koyganın jetmedi mi? Есіңде болсын, мен деген әлем байгілі әулиемін. Әлемге әйгілі әулиемін дейді? Кім бол? Çık beri. Bol tez. Tағы sen екенсің ғой. Сен рас әлемге әйгілі әулиесің бе? Болса қайтеді екен. Ол рас әлемге әйгілі екен. Маған лесуші болма, балақай. Әулием! Ана жаққа кеткен болды ғой. Рахмет сізге, жер әулие. Әулие! Мені күте тұрыңыз. Бұл арада не қып тұрсыз? Ештеңе. Ай! Әулие, мен сіздің бұрқамен сөйлескеніңізді көрдім ғой. Сонда сіз сөзсіз... Балақай бері шықпаймыз сәңі.
Әулие. Сонда сіз Сакияманаға keskin боларсыз. Ой! Айтыңызшы сонда, менің оққан номымды Сакиямана тыңдай ала ма? Тыңдайды, сөзсіз тыңдайды. Қол қақпас араласпайтын іскерласқанды жақсы көреді. Ей, сіздің көптеген сиқырлығыңыз бар шығар. Мен білемін. Әлемге атайгілі әулие суықын құрыштай жұмыр, от көзді. Ол мәңгі қартаймайды. Және 72 түрлі құбыл алады. Бір аунаса 18.000 шақырым жол баса алады. Бір тал дөңін жылып алып үрлесем? Ештеңе жоқ қой. Раса әулием, айтпақшы сіздің құрсау алтын таяғыңыз бар емес пе? Айтуларға қарағанда алтын таяғыңыздың салмағы 13.600 жүк шығады екен. Әулие, алтын таяғыңыз қане? Ойындарды айтылуынша сіз оны құлағыңыздың ішіне тағып алады екенсіз. Маған көрсетсеңіз болмай ма? Маған көрсетіңізші. Ей, сүмелек. Соңынан лес миымды ашыттың ғой. Маған тыныштық берсең қайтеді. Көзіме көрмей жоғал. Болады. Алтын таяқ туралы ештеңе айтуыңа болмайды. Әулие, Мыңгөзді әулиенің арасында үш көзі бар ма? Керемет екенсің. Әулие пірім, расында сондай күшті ме? Күшті. Төрт ардагер ағайынды ма? Бекелі сіңілі. Онда Нижа болма? Қыз бала. Мұнар ардагердің мұнарасы бар ма? Жоқ. Онда мұнарада адам бар ма? Жоқ дедім ғой. Жатқан Сунукоң, ал бірі Сакиямананың жарлығы бойынша сені күзетіп жатқам. Неге өз білгенікше кетіп боласың? Мен кіммін? Түкке тұрмайтын бірдеңе. Сен әулиенің осында екенін біледі екенсің ғой. Енді неге маған жол бермей тұрсың, а? Сунукоң, өзіңше мықтымын дейсің бе? Сен қазір әдетте бір сасық маймыл ғанасың. Келдің дейсің ғой тағы. Мен бір шапалақ жұмсасам, сен бар ғой, менен қашып құтыла алмайсың. Албасты маймыл! Дұға? Haydi başasın!
Әуне, қарашы! Бес қатпар таудың әрсесіне албаты соқтуға болмайды. Сон дәлгі пәлекет шыққан болды ма? Алияр, сонда сіз әлгі жын басқан маймылды соғукың дейсіз бе? Қане, енді оның тағы қандай айласы бар екен, мен көрейінші. Әуне! Сіз де мұнда екенсіз ғой? Сен де бар екенсің ғой? Сені таудың үстінде қалдырып, қиядан құлап кеткенім есімде. Артынан ғажайып бір балықтың бізді жемекші болғанын білемін. Дұрыс, енді білдім. Бізді әулием құтқарып алыпты. Әулием құтқарып алыпты. Әулием! Бізді құтқарғаныңыз рахмет. Болмайды. Біз сопылар еш жесек болмайды деп ұстазым айтқан. Сопы? Менің атым Тяулеуір, бұтқанада тұратын сопымын. Ұстазымның аты Фомин. Біз шаңанда тұрамыз. Мен... Онда сендер бес қатпар тауға не іздеп келдіңдер, ха? Барлығы сол албастылардың кесірі. Олар көрінген жерден бала барымталады. Мен оларды оқыстан көріп қалдым. Соң албастылар бізді қуды. Сонымен біз осы араға келіп қалдық. Бірақ қазір жақсы болды. Бірақ қазір жақсы болды. Біз сізбен бірге болсақ болды. Ештеңеден де қорықпаймыз. Саға мен қашан қорқаймын деп айттым. Осы таудан шыққан соң өзі жайымызға кетеміз. Әулие ағзам. Абайлаңыз, құйық болмаңыз. Әулие. Ештеңе етпейді. Әй, ақымақ балай. Әй. Әулие, мұнда бір бұтқана бар екен. Бұттатасы? Мами? Мами, хуң мами. Мами, хуң мами.
Alбасты, кыз баланы коя бер. Бул ата элемгегилүү соокун болот. Ата игілі? Мына жүндібас әлемге қайтып игілі болады. Қайта мен айтулы сарбаз боламын. Ей, өзінің расында суын күнде ойлап болған оқсайды. Ей, балақай, маған көмектесіп, мынаны көтере тұршы. Қарағанда мен оның көкөзін көзіне көрсетіп қоятын сияқтымын. Сен маймыл? Ай, кел қане. Ей, сен маймылдың өзі екені. Ой, сасық маймыл, сол жылы сенің кесіліңнен аспан ортасынан жерге құладым. 500 жылдан бері күнде құрсағымды тойдыра алмай қаншалықты арықтап кеткенімді көрген боласың. Бүгін сенімен алысқан, кел! Жарайды, өш алмақсың ғой, кел онда. Ей, тоқта деймін, тоқта! Берген сасық маймыл! Ұзақ кетті. Бүгін сені бір жолға қоя бере салдым. Мақты болсаң келесі жолы кел. Қорқып тұрған өзің боларсың. Ей, албаты сөйлеме. Мұна қалың орған тоғайдың ішінен оны мен қайдан іздеп табамын? Мұна өзі жер әулиеге де жетпейтін сияқты. Немеле? Жер әулие? Кезінде мен 100 000 тәңір жасағына қолбасшы болғамын. Оны мен қоймай 36 түрлі құбыл аламын. Әлгі сасық маймылдың өзі бір ғой, 500 жыл болды жуынбағанына. Не деген сасық? Қайда болса да тауып аламын. Рас па? Қарап тұр, мен дереу құбыламын да оны ұстап әкелемін. Рас. Мына рас төбет екен. Әй, жүр, әулиемді іздеп келейік. Рас барамыз ба? Әулие мына жаққа кетті емес пе? Әулием ана жақта екен, ана жақта сияқты. Әулием! Әулием, тоса тұрыңызшы! Әулием! Айтулы сарбаздың сізбен сынасып көру ойы бар екен. Қажап, жаңа ғана бар еді ғой. Әулием, сіздер танысасыздар ма? Ол расында айтулы сарбаз ба? Менше ол бар ғой. Ол деген тоңыз. Оның сыйқы бұрынғы қарғанда біраз көрім екен. Бірақ оның 36 құбылы байлар арасында керемет екен. Бұл деген әдеттегі бірдеңе. Өзгерем десем, мен әдеттегідей өзгере саламын. Шошқағай, әсір бұл жерде екенсіз ғой. Мен сізді келуге батыл жетпей ме екен деппін. Мойынсал болмайтын болдың ғой. Кел онда. Қызық екен, маған ұқсайды ғой. Ай, құрсағын сәл үлкен екен. Қызық екен, тағы бір рет құбылыңызшы. Әулие, қараңызшы. Хой, бұлай тұр!
ұшып кетті ғой деймін. Білесің бе, әлгінде сен жек қоя жаздады. Айдағарға жолап нең бар еді? Бәрін қылған сенсің. Бәрі сенің кесірің. Адам Айдағарға жем қылайын сені. Немене қорқасыңдар? Айдағыр емес пе? Әулие, оны қоя беріңізші. Бәрі менің кесірімнен болды. Жарайды. Жоқ, Сені қолын сойын соғасың. оның құлағы қызарып кетіпті. Әулие, Айдағыр ұшып кетті. Ей, сасық маймыл, енді мені қоя бермесің бар ғой, сенімен бітіспеймін. Айдағыр арасында ұша алады екен. Емін еркін жүрген қандай тамаша болады дейші. Мен де ұша алатын болсам қандай жақсы. Ұшпағанда не тұр? Мен ұша аламын. Ондай болғанда таулардан ұшып өтіп ұстазымды тауып алып, байқұс баланы ертіп, үйге қайтып кетуші едім. Қандай жақсы болар еді. Батылда қайсар болсаң, күндердің бірінде сен арманыңа жетесің. Әлі оларда ауыздықтайсың. Ей, сіздің айтқаныңыз рас па сонда? Әулием! Әулием! Әулием, сіз Сүгәңгірдің ордасына батып көрген едіңіз, су патшасы дәу болатын шығар. Дәу болғанмен орсыған. Әулие, дүниеде көптеген Айдағыр бар ма сонда? Су бар жердің бәрінде Айдағыр бар. 我不是一块石头，也不是一滴眼泪，我只是一只小鸟，在寻找家的方向。我不是一粒沙子，也不是一声轻叹。我只是一个孩子，在寻找爱的怀抱，这是飞扬的感觉，就像自由的感觉，在洒满鲜血的天空，一直风飞舞，凭着一颗永不哭泣勇敢的心，这是美好的感觉，就像这样的感觉，在布满离人的大地，带着灯光们，听着一颗永不哭泣勇敢的心。Алдыңғы жақта үй бар екен. Ана күйдің болды. Ай, кішкентай ұстаз бері қос. Әулием, тездетіңдер. Әулием, тездетіңіз деймін. Осында қозғалмай тұр. Қарсы аламыз. Мазалайтын болдым. Адам бар ма? Адам бар ма? Ей, адам жоқ па мұнда? Адам? Адам бар ма? Hı?
Ағай, біз бұл арадан жол жөнекей өтіп бара жатқан едік. Осында бірнеше күн түресек дейміз. Немене дейсің? Ой, Брай! Ұят болды, көңілің ала көрме. Оның еқыласында біраз мәселе бар. Кішкентай пірім, қайда жол алып барасың? Біз Чаңанға барамыз. Ой, Брай, не деген сүйкімді бала. Тез барып шешсеңші. Ой, Брай, Чаңанға дейсің бе? Кішкентай пірім ау, Чаңанға баруларыңа болмайды ғой. Олары қалбастыға тіңбетіпті. Ой, Брай, енді қайттық. Ой, Брай! Сақабатшы, қорықпаңыз, олар жақсы адамдар. Жақсы адам дейді. Олардың түрі рысқұл болған Кішкентай болмаса. пірім, сенің түрің бір түрлі екен дейді. Ол сен Біз айтты. бұл арада бір кеш түнесек болды. Ертең таң атысымен кетеміз. Bir кеш дейсің бе? Рас. Онда маған ілесіңдер. Рахмет сізге. Оқасы жоқ. Әй, жүнді баспаймын, бәрін қылған сенсің. Бізге сіздердің күркешемізге бас сұққандарыңыздың өзі мәртебе ғой. Төсек? Көпшілік жақсы дейм алыңыздар. Бірер нәрсе керек болса тартынбай айтыңыздар. Емреге мелчиіп тұрсың, барып жұмысыңды істе. Мына бал өзі не деген жылап кетті. Болақай, жылама. Ұйықта деймін, жылама. Қараш, менде теңдес сәуле үйімнен тағы біреу бар ма? Саған берейін бола ма? Ол сені қорғайтын болады. Ол болса ештеңеден қорықпайсың. Бол, тез ұйықта. Арам тамақ сол. Бұл жер расында тыныш екен. Ормандағы шолға үйреніп қалып бұнда. Ұйықтай алмай жатқанымды қарашы. Саған бірнеше күн ғана болды ғой. Қайта мен ұйықтай алмай жатырмын. Оның да жөні бар. Ай, әулием, егер мен ұстазымды тауып алсам, бала қайда үйіне қайтады. Онда сіз қайда барасыз? Бау-бақшалы тауға барамын. Бау-бақшалы тау, мен білемін. Театрда айтырыңызша бау-бақшалы тау құтыйған әулиелер тұрақ екен дейді ғой. Жердің жүзі жеміс, ағаштар мен күлшептерге оранып, таусу бар әлемді қоршап, 4 маусым көктемдегідей жайқалып тұрады дейді. Расау, тағда ол араның шаптолы, шынында үлкен болады дейді. Театрдегінің бәріне сенесің бе? Шынын айтқанда, тегінедей болады. Тегенедей дейсіз бе? Онда бау-бақшалы тау осы арадан қаншалық алыста? Әлі 108 шақырымдай бар. Өмір бойы жүрсем де жете алмайды екенмін. Бірақ бұл әулием жөнінен алғанда түкке тұрғысыз емес пе, солай ма? Он айттың. Ағашыдың бір тоңғалаң асқанда. Әулием, мен мына баланы үйіне жеткізіп тастағаннан кейін номды сөзсіз жақсы оқимын. Әулиемнің айтуынша менің оқыған номды Сакьямани тыңдай алады. Олай болғанда мен Сакьяманидан әулиемнің хикмет күшін қайтарып бер деп тілей аламын. Балақай, сенің сөзің не деген көп, сөйлей береді екенсің. Егер оқыстан ашуға басып, қылмыстың үстіне қылмыс жамалайтын болса...
Bəlkəm solay шығар. Sen bu arada ne yapıyorsun? Неге соншалық сасқалақтайсың? Тағы да нәрсе ұрлап жедің бе? Үстіңгі қабатта ешқандай сыбыс бар ма? Әй, менше бар ғой. Сен ол арада не қып тұрсың өзі? Жүр. Жауап бер маған. Бұл маймылдың қаншалық кереметі бар сонша? Тезірек айт деп тұрмын маған. Адамды әбден әуреге салды ғой. Біздің атаман өте секемшіл болып кеткен шоқ бөлсі деймін. Мен саған сөйлеп тұрмын. Менше бар ғой, біз тосын басып кіріп, оны қолға түсірсек деймін. Бола ма? Ай, қайда барасың? Тоса тұр. Менікі жай айта соған емес пе? Ақымақ, атаманның жақсысын білдірсең. Тірі жасаймын деп ойлама ұқтың ба? Тоса тұр. Ақымақ шошқасыл, мені тілге қылуға қайтып батырым барды. Қарыңдар! Түріне қарамай тағаға шөдіңді алдаймын дейді. Абайда! Кішкентай пірім, қайда барасың? Баланы құтқар! Құйрығымды неге тістейсің? Қашыңдар!
Жүрейік. Маймыл қайда? Әулием, мына жақта. Kemere şak. Ay. Kes! Мә, ұстап тұр. Әулием. Әулие, қараңызшы. Тез оны қоя бер. Не қылған әйгілі әулие? Ұзағанда бір түкке жарамайтын маймылған емес пе? Кішкентай пірім, сопылар тидаусыз кетсе болмайды. Сукуң, сенің де осындай күнге түсетін кезің болады екен ғой. Әулием, біз балақайды құтқарайықшы, әулием. Мен араласпаймын. Әулием. Араласпаймын деп айттым ғой. Ол баланы құтқара алмаймын. Маймыл, ашуыңды маған берші. Мен маймыл деп шақырушы болма. Жап аузыңды. Ой, торай, чошқа. Бірақ қазір сіз ғана оны құтқара аласыз. Болды, өзім барайын. Кішкентай пірім, анау қашып кетті. Енді қайтеміз. Маймыл.
Өлем қапқыр маймыл. Ойбай, ауырғанды өлетін болдым ғой. Жүртес, атаманның тазаттығына кешігіп қалмайық. Әулием! Тез барып балақайды құтқарайық, әулием! Жоқ. Meni қолымнан келмейді. Қолымнан келмейді. Қолымнан келмейді. Әулием! Әулием! Қараш, менде тағы бір әйгі әулие бар. Соны саған берейін бола ма? Мынаны берсем, ештеңеден қорықпайсың. Ой маймыл! Ой маймыл! Өліп қалмаған шығарсың, ә? Тіл қатсаң сөзі! Сенің көңілсіз екеніңді білемін. Бірақ сен... Ай! Есіңде болсын. Сен деген әлемге әйгілі әулиесің ғой. Аталемге әйгілі суы күн құрыштай шымыр, от көзді. Ол мәңгі қартаймайды және 72 түрлі құбыл алады. Бір аунаса 18 мың шақырым жол басады. Айтамыз. Маған лес. Kimге келсе сол шығады. Кішкентай бірім, тағы кездестік қой. Жөнің жетіліп алған екен сенің, әбден құтырған екенсің. Кел, мына жаққа. Люар, ештең етпеген шығарсың, Ұстаз,
Siz qalay geldiniz? Bastan geçip жүріп seni elip taptım. Ертіп çıkan son albatı жүгіруші болма дегенде. Сөзсіз жақсы мінәжат етіп тәлім алып қайыр садаққа жинаймын. Сопылар бұтты атасын алдаса, жазаға ұшырайтын болады. Жаза деген біреу осы! Ұстаз, қараңызшы! Не деген көп бала? Сендер не қарап тұрсыңдар? Ұстаз! Болақай! Атаман, үлгірмейтін болдық. Сунукоң, бір емес екі емес қайта-қайта менің ісіме кесек үлдінің бола берме. Леуар! Суңкын деген әлгін қайда кетті? Олың жүк емес. Тез айт деймін. Тегі ол қайда? Әулием келіпті! Ол рас бар екені? Өлем қапқырмаймыл. Албаста, міне алдыңа келдім. Келмейсің бе ғане? Атышулы сарбаз мен боламын. Ей Албасты, сен пәлеге қалдың. Ой, абайда! Түкке жарамайтын маймыл. Оларға жолаушы болма!
Sunukung, mananın demi qanday eken, ha? Ha? Men sagan kaş olamadım. Aytdım qoy. Evliyim! Koy Emir! Evliyim! Eşliğe bolmadı mı? Dem al bol. Bärimiz birge jüreyik. Usta! Jogaltı bolma. Tez kaçayım! Koş da tez! Ustaz, bir evliye kıkımızdesin. Ne var? Şöyle. Babayla. Şöyle. Evliyim, hala istesim sana kömükte salam. Sağın qayt gel dede. Kel uşum olma. Ketip bal. Tez. Bırak biz birge jüret bol ve iskin yedik koy. Bak bak. Elimle ilgili öyle ekenimde unutup kaldım bak.
öyle koymayman. Әулие. Әулием! Janyor! Ne kılmaksın? Мынаны алма! Janyor! Tart kolunda! Арамдамақ жаман құрт! Мен мұндамын! Кел ғане! Janyor! Janyor! Oy! Janyor ahmak! Ahmak! Janyor! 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 Janyor!
心里的呼唤总在徘徊，风中的云彩它向我走来，远处那个人还在等待，熟悉的声音已不在。你说你